Армысыздар, эфирде бірінші қырығанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы. Күннің басты жаңалықтармен Мерамгүл Салқымбаева. Алда көретіндеріңіз. Қырағанды облысының бұрынғы әкімі Бауыржан Әбдішев 2 айға тергеу абақтысына қамалды. Қаламызда бір тәулік бойы үсті-үссіз жоғалған баланың бүгін мәйіті анықталды. Мини-футболдан Қазақстан Республикасы Суперкубогының қарымта кездесуінде қарағандылық тұлпар Алматының қайратты қабылдады. Қарағанды облысының бұрынғы әкімі Бауыржан Әбдішев 2 айға тергеу абақтысына қамалды. Алғашында үйінен уақытша ұстау изоляторына кісендеп әкеткен тергеушілер оны бүгін жарым түнде сот залына жеткізді. Ал сот күдікті ретінде таныған Әбдішев темір тордың арғы жағында жатып тергелсін деген үкім шығарды. Екі тәулік өтпей күдіктіден айыпталушыға айналған Қарағанды облысының бұрынғы әкімі жер телімдерін заңсыз бөліп, қызметтік өкілеттігін асыра пайдаланды деп айыпталып отыр. Сот Әбдішевті тергеу жұмыстарына кедергі келтіреді деп 2 айға абақтыға қамады. Бірақ кінәсін мойындамаған экс-басшы тергеу изоляторынан шығаруды сұрапты. Тіпті басына бұлт үйірілген экс-әкім бостандығының кепілі ретінде қаланың қақ ортасында орналасқан пәтерін ұсыныпты. Әкімдік қызметінен айыпталушы болып атанған Әбдішев 2 айға созылған тергеу қорытындысын енді түрмеде күтетін болды. Бұл жағдайда біз сотқа қатысқандардың барлығының пікірін тыңдап, сотта ұсынылған материалдарды тексеріп, осындай шешімге келдік. Әбдішев тергеу изоляторында тура 2 ай отыратын болады. Екі күннің ішінде облысымызда 300-ге жуық жол тәртібін бұзған жүргізушілер анықталды. Көлік иелеріне қатысты әкімшілік хаттама толтырылып, біршама айыппұлдар салынды. Бұл көрсеткіш аймағымызда жүргізіліп жатқан республикалық қауіпсіз жол акциясының барысында белгілі болды. Кеншілер шаһарында биылғы жылдың 8 айында 56 мыңнан аса жол тәртібін бұзу фактілері тіркеліпті. Былтырғы жылдың көрсеткішімен салыстырғанда 13% артып отыр. Қауіпсіз жол алдын алу шарасы құжаттары дұрыс емес жүргізушілер мен жылдамдықты арттырған көлік иелерін көбейгенін көрсетіп отыр. Оның үстіне көлік басқарып ұялы телефонмен сөйлесетін азаматтар да жиі кездеседі. Осы жайтқа орай Қарағанды қалалық әкімшілік полициясы жол тәртіп ережесін сақтауды қатаң қадағалап жеке құрамды күшейттік. Бұл рейдте тек жеңіл автокөліктер ғана емес автобустар мен ауыр көліктер де қатаң тексерістен өткізіледі. Сонымен бірге мемлекеттік құрылым қызметінің де көліктері тексеріледі. Қауіпсіз жол акциясына тек жол полиция қызметкерлері ғана емес, көлік инспекциясының мамандары да атсалысуда. Олар автобустар мен ауыр жүк көліктерін тексеріп қадағалауда. Бүгіннің өзінде ғана жол тәртібін бұзған екі қоғамдық көлік бағыттарынан алынды. Көлік бақылау инспекциясы және жол полиция басқармасының қызметкерлерін бірлескен іс-шара ұйымдастырылды. Яғни іс-шараның негізгі мақсаты жол қозғалыс қауіпсіздігі және автокөлік құралдарына қойылатын талаптардың барлығының дұрыс орындалуы және одан басқа бұзушылықтарды анықтау, алдын алу. Бұл алдын алу шарасы келер жылдары да жалғасын тауып, жол тәртібін бұзғандарға қатаң жазалар қолданылмақ. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Облыс әкімінің бірінші орынбасары жыл сайынғы өзекті мәселелердің бірі болып табылатын жасалынып жатқан тас жолдардың аяқталу мерзіміне тоқталды. Сонымен қатар Асылбек Дүйсебаев жанармай тапшылығынан болған кептеліске байланысты Теміртау қаласы әкімінің орынбасарымен тағы бірқатар басшыларды қатаң сөгістің астына алды. Құрғақ шөппен ауыз сүрткен басшылардан құрбос сөздерінен жалыққан Асылбек Дүйсебаев Қазавтожол ұлттық компаниясы жетекшісінен жолдың қай мезгілде тіптен күні мен жылына дейін халық алдында айтуын талап етті. Какой месяц там надо число скажите, когда вы закончите эту дорогу там? Или Куски, или до Караганды, или до Темиртау там? Декабрь 2016 года будет завершен. Астана, Караганды, Темиртауское кольцо. До Караганды еще Темиртау, Шахтинск. Биылғы жылы 770 шақырым жол жөндеуден өту керек болатын. Демек бюджеттен 33 миллиард теңге жұмсалады деп жоспарланып отыр. Қаламыздың барлық орталық жолдарына тастар төселді. Ал Жезқазған қаласына 150 миллион теңге облыстық бюджеттен бөлінді және жоспар бойынша атқарылуда. Алқалы жиында Бурабай жолы мысалға келтірілді. Жеңіл көлік жүргізушілер үшін жол ақысы 1,5-ға 1 теңгеден Астана Қарағанды жол ақысынан қанша болатыны әзірге белгісіз. Тек көлік жүргізушілеріне айналма жол арқылы жүре тұруларына тура келеді. Ал жергілікті жолға келетін болсақ, Бұқаржау ауданында арта қалушылық байқалды. 8 ай қорытындысы бойынша бюджет қаржысы толық игерілмей отыр. Осындай жағдай Қарқаралы ауданы мен Абай Саранда бар. Осакаровский район.
Осакаров ауданына да 5 миллион теңге бөлініп, барлық жұмыс аяқталды. Нұра ауданы бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ал Қызылорда Павлодар жолдарын жөндеуге Қарағанды жолдары мердігері өз қолына алған болатын. Жұмыс әзірге біткен жоқ, бірақ апта аяғына дейін аяқталады деп күтілуде. Жиналыс барысында жолаушылар көлігі мекемелерін жанармайлармен қамтамасыз ету мәселесі көтерілді. Еске сала кетейік, жақында Теміртауда А80 маркалы бензинінің тапшылығынан көлік кептелісі болған еді. Соған байланысты 22 автобус бағытқа шықпай қалды. Осыған орай Теміртау қаласы әкімінің орынбасары мен жолаушылар көлігі және автомобиль жолдар басқармасының басшысына қатаң сөгісі жарияланды. Как нам заверили нас сотрудники Казмунайгаза, руководство, там, что получается через неделю-две этот вопрос решится, и такой проблемы не будет. Облыс әкімінің бірінші орынбасары қала және аудан әкімдеріне тапсырмалар жүктеп, отын мәселесін басты назарда ұстап отыру керектігін қадап айтты. Айман Сағатай, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галдек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Ұлытау ұлы мекенім. Дәл осындай атаумен Ұлытауда мәдениет және ғылым салаларындағы зиялы қауым өкілдерінің қатысуымен халықаралық форум болып өтті. Бірнеше мемлекеттен келген делегация шежірелі өлке туралы ғылыми тәжірибелік конференцияда өз ойларымен шығармашылық жұмыстарын ортаға салды. Сондай ұлытаулықтар назарына ұлы дала сазы дәстүрлі өнер орындаушыларының халықаралық фестивалі ұсынылды. Монгол Хубитке шырақта болса, қазақтың тарихы мен әдебиетін насихаттап жүрген жазушы аудармашы. Елбасының Ұлытау төңірегінде салихалы сұхбатын теледидардан көргенде ұлжанды азамат төбесі бір көкке жеткенін айтады. Енді міне осы шежірелі өңірге баян өлгейдегі қандастарымыздың ыстық сәлеміндей салмақты авторлық кітабын алып келіпті. Абайдың өлеңдерін аудардым. Мұхтар Мағауин, Әнуар Әлімжаптың, Әлімжановтың шығармаларын шет жағасынан аудардым. Қарлалтай күмбірі деген кітапты, тарихи очерк кітапты жаздым. Мәдени форум аясында ұйымдастырылған ғылыми тәжірибелік конференцияға Қазақстан, Ресей, Қырғызстан, Башқұртстан, Саха, Түркия сынды 7 мемлекеттің өкілдері қатысты. Тарихшы ғалым атақты Ермұхан Бекмағамбетованың қызы Наиля Бекмағамбетова Ұлттық ғалым академиясының академигі, Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің кеңесшісі Хайролла есім, тарих ғылымдарының докторы Жамбыл Артықбаев сынды белгілі ғалымдар мен мәдениет және қоғам қайраткерлері қазақ мемлекет қалыптасуы, оның келешегі тіл мен дін, мәңгілік елге барар бағыт бағдар туралы өз ойларын ортаға салды. Тарихты бүгінгі күнге дейін бөгде кісілер зерттеді бізді. Бөгде адамдар бөгде тарих жасады, сырт көзбен қарады. Біз енді өзіміздің іш көзімізбен өзіміз қарап, өзіміз бағалайтын жағдай туды. Мысалы, біз Қазақстан тарихы деп оқытамыз. Мен ойлаймын, Қазақстан тарихы емес, қазақ мемлекетінің тарихы деп оқыту керек. Мәдениет және ғылым салаларындағы зиялы қауым өкілдері форум аясында Ұлытаудағы Жошы хан, Алаша хан кесенелері мен хан ордасына, әулие етегіндегі Ембұлаққа барып тәу етті. Кегіміз түркі, ұлтымыз қазақ десіп, жас буынға ғибарат
На Елбасына соңғы келіп осы жерде сұхбат берген уақытында осы ұлытаудың төрінде осы мына қазақ тарихы мәселелерін, қазақтың қасиетті жерлері ұғымын осы оқулықтарға кіргізу мәселесін айтты. Жалпы халық санасына кіргізу, сол арқылы халықты ұйыту, ұйысу. Ал кеңшілік ұлытаулықтардың назарына ұлы дала сазы дәстүрлі ән орындаушыларының халықаралық фестивалі ұсынылды. Барлығы 40-тан астам қатысушы көне аспаптарда ойнап, ән өнерінің бірнеше түрін ұлылардың мәңгілік мекеніне айналған ұлытау аспанында қалықтатты. Форум мүшелері келесі күні Жезқазған қаласына ат басын тіреп, дәл осындай рухани іс-шара өткізді. Аймас Ағатай, Асылхан Амантаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда өткен мамандықтар жәрменкесінде 2000-нан астам жұмыс орны ұсынылып, көптеген жастар екі қолға бір күрек тапты. Бұл шара әсіресе жаңадан оқу бітірген түлектерге таптырмас мүмкіндік. Тақырыпты тілшіміз тарқатсын. Бұл ауқымды шарадан оңтүстік шығыс полиция бөлімшесінің шарт түрде сотталмай мерзімде есепте тұрған жандар да тыс қалмады. Ол бөлімшеде осындай 70-ке жуық азамат тіркеуде көрінеді. Солардың бірі 5 баланың анасы Айгүл Исаева мамандығына сай жұмыс тауып, ұйымдастырушыларға шексіз алғысын білдірді. Рахмет, осы Айгүл, 7 жыл жұмыссыз отырдым. Бірақ өзіме негізі құрылысшы маманымын. Қатқадеш өзіме жұмыс таптым. Рахмет айтамын. Осы қаншама қарағандықтар жұмыс отырғандықтан бар. Ал тәртіп сақшылары болса, осында жәрменкелерді назардан тыс қалдырмаймыз дегенді айтады. Тіпті осы арқылы жазасын мерзімді түрде өтеп жүрген азаматтарды қоғамнан алшақ кетірмеуге тырысқан жөн дейді. Біз осындай игі жәрменкелерден ешқашан қалыс қалмауға тырысамыз, себебі әрбір өткізілген жәрменке қаншама жанның тағдырына бағдар беріп отыр. Әрине, келесі жолғы жәрменкеге де белсенді түрде атсалыспақпыз, себебі әр жәрменкеде заңға қайшы әрекет жасап, жұмысқа тұру мүмкіндігінен мерзімді түрде кесілген жандардың қатары азая түспек. Жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы негізінде ұйымдастырылған мұндай жәрменке қаламызда жыл сайын дәстүрлі түрде өткізіліп келеді. Биылғы жылы жұмыспен қамту орталығының мамандары бос жұмыс орындарын табу үшін қаланың 182 кәсіпорын ұйымдарымен бірлесе жұмыс атқарыпты. Соның нәтижесінде мүмкіндігі шектеулі жандарды шарадан тыс қалдырмадық дейді жәрменкені ұйымдастырушылар. Мүмкіндігі шектеулі азаматтарға өздерінің бейімдеу бағдарламасы болады. Бейімдеу бағдарламасы бойынша өзі көрсетілген сонда қандай бағыттарда жұмыс істей алатыны. Сол бағыттары бойынша жұмыстар қарастырылып, орналастырылады. Бүгінгі күнде 142 адам уже мүгедек жұмысқа орналастырылды. Өздерінің мүгедектік арнайы жұмыс орындарына өзінің мүгедектік бағдарламасы бойынша. Бағдарлама аясында жүргізіліп отырған мамандық жәрменкелері өз нәтижесін беріп, халықты жұмыспен қамтуға сеп болуда. Еңбегімнің жемісін көремін деп бағыт сұраған жастарға жұмыспен қамту орталығының есігі әрдайым айқара ашық. Мақсат Бесенаев, Олжас Кабасов, Асылхан Амантаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда бір тәулік бойы із-түзсіз жоғалған баланың бүгін мәйіті анықталды. 11 жастағы Леон Серікбаевтың өлі денесі қоқыс төгілетін шұңқырдан табылыпты. 11 жастағы Леон Серікбаев кеше түс ауа үйінен сабаққа шығып кеткен. Сол бойы не мектепке, не үйіне оралмаған. Көп ұзамай қарағандылық тәртіп сақшылар жасөспірімді өлтірген күдіктіні қолға түсіріпті. Ол Жаңарқа ауданының 20 жастағы тұрғыны көрінеді. Серікбаевтар отбасының пәтерінен бірінші тоңдырлап, кейіннен 11 жастағы Леонды алып кеткен. 5-ші сынып оқушысын пышақпен жарақаттап, жолдағы дәретхана шұңқырына тастап кеткен. Қазір кезде қылмыстық іс қозғалып, тергеу жүргізілуде. Ұсталған 20 жасар күдікті қыз жәбірленушілердің туысқаны болып келеді. Бүгінгі таңда мойындау көрсетпелерін берді, айғақ заттар алынды, тергеу амалдары жалғасуда. Қарағанды облысы әкімшілігінде үдемелі индустриалды-инновациялық даму бағдарламасы бойынша үйлестіру кеңесі 10 кәсіпкерлік жобаны қарастырды. Мемлекеттік бағдарлама бойынша ұсынылған жобалар келешекте де іске асырылу барысы қатаң қадағаланбақ. Облыс әкімі өткізген жиынға аудан қала әкімдіктері онлайн режимінде қатысты. Үйлестіру кеңесінде екеуі индустрияландыру картасына, екеуі бизнес картасы 20-20, төртеуі моноқалалар бойынша жобалар талқыланды. Индустрияландыру картасына Спасский елді мекенінен жер асты қазба байлығын өндіру үшін Вертекс Холдинг жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өз бағдарламасын ұсынды. Компания Vertex Holding – қазақстандық компания. Жобамыздың құны 87 миллиард теңге. 1000 жұмыс орны ашылады. 2015-2020 жылдары геологиялық барлау жүргізсек, 2022-2046 жылдары мыс өндіреміз. Жылына 6 миллион тонна кен өндіруге болады. Приозерске қаласының кәсіпкері Балқаш өзенінің тұсынан демалыс орнын ашуды көздеген. Бүгінде Гранд құрылыс мекемесі жұмыс істеуде, алайда шаруасын дөңгелету үшін көлемді қаржы керек.
Нақты айтсақ, жердің көлемі 4 гектар. Бұл жерде Ақтоғайға және Саршағанға шығатын жолдар түйіскен. Жоба құны 56 миллион теңге. Ұсынысымыз қолдау тапса, 30 адамға жұмыс орын ашылмақ. Сонымен қатар Балқаш қаласынан жолаушы тасымалдаушы 2, Сәтбаев қаласынан наубайхана ашуға 1 компания ұсыныс білдірген. Теміртау қаласынан кен өндіру техникасын жинайтын кәсіпорын мен хайуанаттар бағын ашуға 1 мекеме мемлекеттен қолдау көрсетуін сұраған. Қажетті барлық құжаттарды өндіріс және индустриалды инновациялық даму басқармасына инвестиция және даму министрлігіне жіберіңіздер. Әкімдер мен сала басшылары аталмыш жобалардың жүзеге асуын қадағалаңыздар. Қарағандыда бизнестің кенжелеп қалғандығын президенттің өзі атап өткен. Сондықтан да кәсіпкерлер мемлекет тарапынан қолдау табу тиіс. Қабылданған жобалар даму кәсіпкерлерді қолдау қоры мен екінші деңгейлі банктерден қаржыландырылады. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Асылхан Амантаев, бірінші Қараған телеарнасы. Нұр Отан халықтық демократиялық партиясы Қарағанды облыстық филиалы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресті мықтап қолға алуда. Дөңгелек үстел басында өткен қоғамдық кеңес отырысына бірнеше басқарма басшылары қатысып, жемқорлыққа қарсы күресті жұмыла көтеруді талқылады. Елбасымыздың Қазақстанның әлеуметтік жаңғыртылуы жалпы ортақ еңбек қоғамына қарай 20 қадам атты бағдарламасында әлеуметтік маңызды жұмыстарды жүзеге асыру барысындағы қоғамдық бақылауды күшейту қажеттігін баса айтқан болатын. Соның нәтижесінде жеке азаматтардан бастап қоғамдық бірлестіктер мен партиялардың жемқорлыққа қарсы бір кісідей белсене араласуына мүмкіндік болып отыр. Кеңеске қатысушылар сыбайлас жемқорлыққа қарсы бір қалыпты және мақсатты жүргізіліп отырған шараларды толыққанды қолдайтындықтарын жеткізді. Біз барлық мемлекеттік және жекеменшік ұйымдарды, құқық қорғау және бақылаушы органдарды, азаматтық қоғам институттарын сыбайлас жемқорлыққа қарсы жұмыла әрекет етуге шақырамыз. Бұл азаматтардың құқықтарын қорғауды қамтамасыз етеді және мемлекеттік басқарудың тиімділігін арттырады. Шыны керек, бірлесе қолға алсақ болғаны. Нұр Отан партиясы сыбайлас жемқорлыққа қарсы тұратын бейтараптандыратын тетіктердің ұлттық кешенді жүйесін жасауға бастамашы болып отыр. Құқық қорғау, медицина, мемлекеттік сатып алу, қысқасы қоғамның жемқорлық жиі кездесетін салаларын жан-жақты назарға алуда. Айта кету керек, осыдан тура 15 жыл бұрын құрылған сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес туралы заң жаңарып күшіне енген болатын. Басты мақсат сыбайлас жемқорлықпен күресуге емес, оның алдын алуға бағытталған. Облыстық салық департаментінде жұмыс барысында не болмаса басқа да зардап шеккен мерзімде шағым түсіре алатын терезелер үзбей қызмет жасауда. Мемлекеттік органдардың, азаматтық қоғамның, бизнес қауымдастықтың сыбайлас жемқорлық деңгейін төмендету жөніндегі бірлескен жұмысын үйлестіруге барынша күш салған жөн. Әрбір шағымданушының мәселесі қараусыз қалмайды. Кеңеске қатысушылар тек бірлескен әрекет қана жемқорлықтың деңгейін азайтады деп отыр. Тіпті мәселені жұмыла көтерсек, сыбайлас жемқорлыққа қарсы дүниетанымы қалыптасқан қоғам құруға да мүмкіндік туады дейді мамандар. Мақсат Бесенаев, Олжас Кабасов, Асылхан Амантаев, бірінші Қараған телеарнасы. Еңбек еткеннің жүзі жарқын. Биыл еліміз алғаш қыркүйектің соңғы демалысын еңбек күні деп белгілеп, үлкен көлемде атап өтуде. Осыған орай облыс басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков аймаққа еңбегі сіңіп, дамуына зор үлес қосқан үздік қызметкерлерді құттықтады. Әр мамандықтың шебер атанған 11 азамат ертең Астанада өтетін форумға қатыспақ. Гүлпан Ысқақова облыс әкімінің марапатына ие болған 11 адамның бірі. Ол Қарқаралдағы әлеуметтік медициналық мекемеде 32 жыл еңбек етіп келеді. 18 жасынан бері Гүлпан Ысқақова әкесі жоқтың әкесі, анасы жоқтың анасы, баласы жоқтың баласы болдым дейді. Ол жұмыс істейтін мекемеде кәмелетке толған баладан бастап 90-ға келген қарияға дейін бар. Қызметіне адал ғана емес, қарамағындағы 200-ден астам азаматқа қамқор әрі мейірімді көрінеді. Қиын әрі жалақысы аз салада еңбек етуші қызметкер ертеңгі форумға барарда елбасына айтар сөзінде дайындап қойыпты. Өте қиын жағдайдағы балалар, мысалы, жағдайы қиын азаматтар тәрбиеленеді. Біз сол кісілердің жағдайын жасауымыз керек. Ештеңе шығарып өндіріп жатқан жоқпыз ғой, біз тұтынушы ғанамыз. Сондықтан бізге көңіл бөлініп, көбірек бөлінсе кет деп, еңбек ақымызды көбейтсе кет деп ойлаймыз. Енді сол жағдайларымның бәрін айтам деп ойлаймын. Облыс басшысы Нұрмұхамбет Әбдібековтің арнайы шақырылуын алған 11 азаматтың әрқайсысы әр саланың шебері. Мұнда ардақты ұстаз да, абзал дәрігер де, шыңыраудан қазына шығарған шахтер да бар. Олардың әрбірінің кәсіби тәжірибесін тыңдаған аймақ басшысы тәуелсіз елімізге қосқан көп жылдық үлесіне алғыс білдірді. Негізгі мақсаты мемлекет басшысының жалпы ортақ еңбек қоғамын құру туралы идеяның нәтижесінде өнімді еңбекті ынталандыру, жастар арасында жұмысшы кәсіпкердің насихаттау мен жұмысшы коллективін көп жолды дәстүрін нығайту болып табылады.
Аймақтың дамуына 20-30, одан қаса 40 жыл адал еңбек еткен қызметкерлердің бүгін еңбек еленіп, баршасы облыс басшысының алғыс хаттарына ие болды. Ал ертең еңбек күніне орай Астанада форум өтеді. Осында іріктелген әр маман елбасымен тікелей кездесіп, пікір алмасуға асыға тарасты. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Қаппасов, Асылхан Амантаев, бірінші, Қарағанды телеарнасы. Қарағанды жасөспірімдер арасында қылмыс айтарлықтай азайды. Жыл басынан бері қылмыстық полиция басқармасына 120 факт тіркелді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 13%-ға төмен көрсеткіш. Тәртіп сақшылары жасөспірімдер көбіне ұрлықпен түседі дейді. Кәмелетке толмағандардың құқық бұзушылығымен айналысатын басқарма педагогтар мен жиынды жылда ұйымдастыруды дәстүрге айналдырған. Оның мақсаты жасөспірімдер арасында орын алатын суицид пен қылмысты азайту болып табылады. Биыл қала бойынша соңғы 9 айда 120 факт тіркелсе, оның 66%-ы ұрлықпен түскендер. Жалпы жасөспірімдер қалта телефоны, көлік құрылғыларын ұрлауға әдеттеніп алған. Мысалы үшін айтсақ, кейде бір азамат 4-1 қылмыс жасайды. Оның ісі Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексіне сәйкес 175-ші бап бойынша қаралады. Айта кетей, қалада тек мектеп оқушылары ғана емес, сонымен қатар жоғары оқу орындарының студенттері де қолға түсіп жататын көрінеді. Сондықтан да жаңа басталған оқу жылында психологтар мен педагогтардың басын қосып, оқушылар арасында үгіт-насихат жұмыстарын қатаң әрі жиі жүргізуді талап етті басқарма мамандары. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Қаппасов, Асылхан Амантаев, бірінші, Қарағанды телеарнасы. Мини-футболдан Қазақстан Республикасы Суперкубогының қарымта кездесуінде қарағандылық тұлпар өз алаңында Алматының қайратты қабылдап 5-4 есебімен жеңіске жетті. Алматыда өткен бірінші кездесуде 4-3 есебімен қайраттықтардың бағы жанған болатын. Ал Кеншілер шаһарындағы қос мықты арасындағы ойын тартысты өтті. Екі ұжымда Алма кезек шабуылға иек артып, бір ойында 9 гол соғылды. Қарағандылықтар сапынан Перемышлин, Довган, Шорин, Есенаманов, Такулар гол соғып, тұлпарға жеңіс сыйлады. Бірақ екі кездесу қорытындысы бойынша қайраттың бағы жанып, суперкубокты Алматыға алып кетті. Қасиетті жұма күнге келіп түскен жаңалықтар рет осындай болды. Егерде қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, аман сау болыңыздар.